Қостанай облысының билігі 17 мыңдай тұрғынға атаулы әлеуметтік көмек береді. Қолынан іс келетіндер осындай мемлекеттік жәрдемақы есебінен өз кәсібін ашқан. Айгүл Есмағамбетова 4 баланың анасы. Кезінде мемлекеттік мекемеде істеді, ал бір жыл бұрын жұмыссыз қалды. Көп ойланбастан жұмыспен қамту орталығына хабарласып, атаулы әлеуметтік көмекке ие болды. Жәрдемақыны шағын кәсіп ашуға жұмсады. Қазір көп балалана денсаулық клубын басқарып отыр. Неше түрлі адамдар келеді, әртүрлі өздерінің аурулары бар деген сияқты, әртүрлі проблемалар бар. Соларға барлығына көмектесетін жағдайға жеттім. Сол осы бір жылдан артық жұмыс істеп келатырмын осы кабинетте, осы жерде. Биыл өңірдің 17 мың тұрғыны атаулы әлеуметтік көмекпен қамтылады. Табысы жоқтарға қаражат бөлумен қатар жұмыспен қамтуда жәрдем қарастырылады. Бұл оқыту курстары жастар тәжірибесі және қоғамдық жұмыстарға тарту негізінде іске асырылады. Бұрын олар әлеуметтік көмекті жұмыссыз ретінде алып жүрсе, енді міндетті түрде еңбекпен қамтылады. Халық арасында осындай арқа сүйеушілік мінезді жоюды мықтап қолға аламыз. Облыстағы әлеуметтік жұмыс орындары 500-ден 740-қа, яғни 1,5 есеге көбейеді. Қоғамдық жұмыс орындарына қосымша 650 миллион теңге бағытталады. Многодетные женщины, они будут работать на санитарно-уходных работах. Көппалалы отбасылар санитарлық күту жұмыстарына жұмылдырылады. Жаз бен көктем мезгілдерінде, яғни бар болғаны жарты күн жұмыс істейді. Оларға бұл тиімді. Қысқа мерзімді қайта даярлау курстарына облыс бойынша 2075 адам жұмылдырылады. Олар механизатор, аспаз, дәнекерлеуші, тігінші сияқты мамандықтарды меңгеріп шығады. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, хабар 24.